Diz bizge köp adam jazat. Bunun men özüm jeke geledim bolsam bizge jazılgan dizlar men osını bir papka açıp koyup Prikol degen papka boladım. Sol prikolun içinde tinaydınız. Bugün dizlar. Kazi ondai jastan öttük, kazi kartayıp kaldık. Kazi dizlar jinamaymız. Kızık da emes bärin aytatın sol. Şeşen, әкең, ана мынау қызық емес. Сондықтан қазір диск жазып көріну үшін саған жауап беру керек. Яғни сен бізге диск жазасың, біз саған жауап беруіміз керек. Бірақ бұл өте мүмкін емес нәрсе. Сондықтан да диск жазар алдында көп ақша жинап алдыңдар. Мамаларымнан сұрап алдыңдар, папаларымнан сұрап алдыңдар. Жұмыс істеп, жинаңдар ақша, сосын диск жазыңдар, сосын ақша жіберіңдер, сосын сендерге жауап беремін. Тағы да келесі әңгіме дін құдай туралы әңгімені қозғасақ, енді көпшілік сұрайды жаңағы, Шыңғыс, сен құдай ма, сен несің бар, сен дінің қандай, қазақ деген дін жоқ деп бәрі зарлап жатады. Енді осындай скандалдың пайда болуына себепші болған ол менің және Дэймон екеуміздің орындаған тірі кезіміздің деген ән. Ол әнді біздің адамдар дұрыс түсінбеді. Неге? Біріншіден, ол әнде мен құдай жоқ деп айтпаймын. Ол әнде басты мәселе қозғалған осы әлемде болып жатқан әділетсіздіктер, келеңсіздіктер, осы әлемде болып жатқан келеңсіздіктерге, қатыгездікке, әділетсіздіктерге құдай неге сен жол бересің деп өзім өкпе назымды білдіремін. Арабтардың тілі мен үшін бөтен тіл. Ол араб тілінде құдайға жалбарыну, өзім түсінбейтін тілде құдайға жалбарыну, мен оны келісе алмаймын. Бұл дұрыс емес менің ойымша. Мен бір ұлы күшке сенемін, оның аты құдай ма, Алла ма, Кришна ма, маңызды емес. Бір ұлы күш бар төбеде. Ал дінге келетін болсақ, мен дінім қазақ. Себебі мен қазақ. Сен де қазақ болсаң, сен де дінің қазақ болу керек. Үш жігіт баршаның шофейін тесіп, маза бермей, күні түні солар туралы ойлайды біздің тыңдармандар. Ол Сармахан, Жан және Алина Иман. Осы жігіттер туралы айта кетсек, әсіресе Жан туралы көп байбалам салады біздің тыңдармандар. Сендер лейблдан қазақша оқымайтындардың бәрін шығарып жібердіңдер ғой. Сендер қазақ тілді лейбл болдыңдар ғой. Неге Жан әлі артистер қатарында жүр деп ұрсып жатады бізге адамдар. Енді бұған жауап осы тұңғыш қазақ хип-хоп лейблын құрған негізін қалағандардың ішінде сол Жан бар. Біздің лейблдің негізін құрғандардың арасында Жан бар. Жан осы лейблдің негізін қалағандардың бірі. Сондықтан да оған біз өз тарапымыздан қошеметімізді көрсетіп, сыйластығымызды көрсетіп, оның арқасында лейбл ол болмаса, лейбл да болмас еді. Сондықтан да біз өзіміздің сыйластығымызды, құрметімізді көрсете отырып, оның артистер қатарын алғанымыз жоқ, алмаймыз да. Себебі ол жігітті біз ерекше сыйлаймыз. Біздің досымыз, біздің бауырымыз. Өкініштісі ол қазір рэптен мүлдем алыстап кетті, рэпті тастады. Қазір ол ересек болып жүр, сондай жұмыс істеп, сондай жақсы бала болып, жігіт болып, сондай ақша тауып, костюм шалбар киіп, галстук киіп, сондай жақсы жігіт болып жүр. Енді оны бақыт тілейміз, аман болсын. Келесі біздің жігіт Алина Иман, қазақ R&B-нің ханы. Тұңғыш R&B жалғыз және тұңғыш R&B альбом шығарған адам әлем тарихындағы қазақ тілді R&B альбом. Ол альбомды енді жазуда біз өте қатты қиналғанбыз, әсіресе мен. Ішіп алып па бір нәрсе қылып сөз беріп қойған едім оған альбом шығаруға көмектесемін деп. Соны құтыламай қалған ол жігіттен сөйтіп альбом шығарып бергенбіз. Сөзін жазып өтіп қиналып альбом шықты, әйтеуір халыққа ұнады. Өте керемет альбом. Мен қазір тыңдасам күліп, сондай көңіл күйім көтеріледі тыңдасам ол альбомнан. Сондай позитивті альбом. Ол Алина Иман өзі өте позитивті жігіт. Қазір ол жігіт
кичкене өнөрдөн алыстап калып, бирок арасында тип кашып, тип кашып жүрөм дейди. Үмүттөнөм, тагы бир жакшы-жакшы тың дүйнөлөр жасайт деп үмүттөнөм. Ол жыл кезең отбасылы, бала-чагасы жок айры, әле болашакта болот міндет түрде. Көп бала-чагасы болсун. Каз отбасылы, сондай ол да байсал да серьёзный жигит болуп жүр, каз костюм шалбар кийип, кастик кийип. Жан экөө жакшы жигиттер болуп жүр. Эми оларга бакыт тилейбиз. Эми үшүнчү жигит Сармахан деген жигит биздин көпчүлүктүн оюнча эмо деп ойлойду, ал жигит сондай шашын өсүрүп алып, сондай апатем болуп жүрөт. Жүрөк сондай суу, адемий жигит, биздин лейблдин жүрөгү, биздин лейблдин директору. Негизи мурун директор мени. Мен орумду тартып алды сол Сармахан. Биз Сармахан болмаса биздин лейбл деп болмайт. Жалпы лейблдин жумуш толугумен токтоп калат, өйткени клипте сонун мойнунда баарлык келишим шарттар бар, маңызды жана келиш сөздөр бар, кужаттар бар. Жалпы баарлык лейблге байланыштуу жана салык комитетине жумуш иштөө бар. Бәрі сол жигиттин мойнунда, сол директор болгон сол. Сашин студияда йо-йо микрофон алдында отурабыз. Ал болсо баарлык жанагы колуна портфель ұстап алып, сол маңызды жумуштардын баарын сол жигит иштейт. Сондуктан да ал жигитке амандык тилеңдер, бакыттуу болсун деңдер, сондай адем жигиттер көбөйө берсин деп тилеңдер. Кыздар ого кайсы ашык болуп жүр, көп кат жазатын болуп кыздар. Мен де сурайт Сармахан номерин берши, анан мынау деп мага кат келип жатат. Бирок мен Сармахандын номерин эч кимге бермейм. Сайтта бар го биздин номер 705-ден басталатын билайн. Сол Сармахандын номери эгер керек болатын болсо сол номерге кабарласыңдар кыздар. Жигиттер кабарласпай ак койсоңдар, силер менен сүйлөшпөйт ал баарыбир. Ал жигиттерге айтарым, маңызды усуныстарын концерт боюнча Сармаханга звондой бериңдер. Ал жүрөйүк, там кездешейик, киного барайык, ресторанга барайык деген маселе менен Сармаханга звондомоңдор. Тек кыздар гана звондосун. Эмне деймин? Осы үч жигит аман болсун, бакыттуу болсун. Сол үчүн алып коеюк пепсини. Тагы бир менин ыгырымды, зыбымды чыгаратын сурак бул. Аш Казак Проонун курамына калай кирүүгө болот? Мен артисттер катарына алыңдаршы деп мына хаттар келип жатат. Мен айтарым осы сурактарга жообум. Биз топ болсун, я суп болсун, артисттер алмайбыз азыр таң. Артисттер мүлдөм алмайбыз. Артист болуу үчүн биринчи эки комьюнитиге кирүү керек. Комьюнити биздин шеберхана. Артист болуу үчүн биринчи комьюнитиге кирүү керек. Ал керек адамдарды, яны дарынды эрекше адамдарды байкасак, биз өзүбүз чакырабыз. Ал булай өз эркимен келип бизге кирүү, артист болуу азыр таңда мүмкүн эмес. Тек гана шеберхана аркылуу. Ал керек адамды биз өзүбүз чакыртып жиберип чакырабыз. Соңгу биздин чакыртып жиберип алган артистибиз ал бурун Биг Форматтын мүшөсү болгон Сүле деген жигит. Биздин жаңы артист. Эндиги биздин клиптер болсун, не болсун, энди сол Сүле деген биздин Сармахан менен катарласып Сүле деген жигитте бизге бейнеклиптер түшүрөт. Өтө дарынды жигит. Тректерде чыгат, клиптерде чыгат. Онун биздин жигиттерге түшүргөн клиптерде чыгат. Сондуктан да биздин сайттан кол үзбөңүздөр, күнүгө кирип туруңуздар. Маган мен чын жакында бир ВКонтакте отургам. Кылып отурсам, Pocket бир кат келип, атын унутуп калдым, ал жигиттин жаш жигит маган жазат, ушундай кат жазыпты үлкөн. О, Шыңгыс, неге Казак рэпинин күнү деген бир күндү белгилеп коймайсың да, сен хансың ғой, сол бір күнді белгілеп қойсайшы деп осындай үлкен өзінің назын жазып жіберіпті маған. Сені ойланып қарасам, қарасақ шынымен қазақ рэп күні деген күн жоқ еді. Сонан соң мен сол сұрақ, мен мына жерде отырып қалып та біздің студияға, офисқа барып жігіттермен ақылдасып осындай бір күнді
қазақ рэп күні деп белгілейік деп ұзақ ақылдаса отырып, әйтеуір 30 сәуір деп бекіттік қазақ рэп күні. Ресми түрде 30 сәуір қазақ рэпінің күні болып біз бекіттік. Неге 30 сәуір деген сұрақ сіздер туындаса, 30 сәуір күні жалпы әлем тарихында тұңғыш қазақ тілді альбом шыққан болатын. Ол қандай альбом деген сұрақ, ол қазақ рэпінің ханы бірінші бөлімі, яғни менің альбомым ресми түрде сатылымға шыққан болатын. 30 сәуір күні сол альбомның тұсаукесер, яғни презентациясы болған. Яғни қазақ рэпінің күні деп 30 сәуірді біз бекіттік, себебі 30 сәуір күні әлем тарихындағы тұңғыш қазақ тілді рэп альбомы шыққан күн. Сондықтан да барша хип-хоп, қазақ хип-хоп сүйер, хип-хопын сүйер қауымды, қазақ рэперларын, қазақша рэп оқитын рэперларды, біздің адал жанкүйерлерді келе жатқан 30 сәуір қазақ рэп күні мерекесімен құттықтаймын. Қазақ рэп жасасын. Бізде тағы бір жаңалық, ол жалпы бізде емес, жалпы Қазақстан шоу-бизнесіндегі жаңалық деп айтсақ болады. Ол Қазақстанда Қазақстан Music Awards деген шара ашылды. Яғни шетелде бағана оның аналогтары бар, MTV Music Awards деген бар. Сондай сияқты Қазақстан өзінің аналогы пайда болды. Сол шараға, яғни Қазақстан Music Awards-қа бізге ресми шақырту жіберді. Біз сол шарада ең үздік, Қазақстанның ең үздік хип-хоп орындаушылары, яғни жобасы деген номинацияға таласпақпыз. Жуырда біз өзіміздің сайтқа барлық ақпарат жібереміз, яғни ол үшін, ол номинацияны жеңу үшін бізге сіздердің қолдауларыңыз керек, яғни интернет дауыс беру арқылы жеңеді ол номинацияны. Біздің ресми сайтта, лейбл сайтына шығарамыз, сіздер бізге дауыс бересіздер, егер де біздің шығармашылық ұнатсаңыздар. Енді дейміз, бізге дауыс беріңіздер, біз жеңейік. Егер де біз жеңсек, ол қазақ рэпінің жеңгені, яғни осы ең үздік Қазақстан хип-хоп орындаушы деген номинацияны жеңсек, біз қазақстандық шоу-бизнес өкілдеріне қазақ рэпін мойындатамыз. Сондықтан да қазақ рэпінің жанашыры болсаңыз, бізге дауыс беріңіздер. Қазақстан Music Awards-тағы ең үздік хип-хоп орындаушы деген номинацияны біз бен сіз жеңуіміз қажет.